Баршаңызға сәлем. Бүгін сіздерге чечевица көжесінің рецептін ұсынамын. Керекті ингредиенттерді видеода және төменде жазып өттім. Алдымен пияз, сәбіз, сарымсақты турап аламыз. Сосын картопымызды турап аламыз. Ыдысымызға сұйық май, сары май қосып қыздырамыз. Ыдысымызға туралған пиязды салып қуырамыз. Енді сарымсақты саламыз. Сәбізді салып қуырамыз. Тәтті бұрышты қосамыз. Тойымды болу үшін картопты қосып та қуырамыз. Кейін томат пастасын қосып араластырамыз. Жақсылап жуылған чечевицамызды саламыз. Жақсылап араластырып, дәмдеуіштерімізді қосамыз. Қайнаған суымызды қосып, баяу отта 15-20 минуттай пісіріп аламыз. Піскеннен кейін блендердің көмегімен езіп крем суп жасаймыз. Қалауыңызша әсемдеп лимон қосып жеуге ұсынамыз.